Елбасы ұсынған 5 реформаны жүзеге асыру жолындағы 100 қадамның бірі мемлекеттік органдар жұмысының жариялылығы. Осыған орай оңтүстік Қазақстан облысы әкімдігі жанынан баспасөз орталығы ашылды. Енді өңірдегі басқармалар мен министрлікке бағынышты мекеме басшылары түзілген кестеге сай журналистер алдында аптасына 2 рет есеп беретін болады. Алғаш болып жаңа ашылған орталықта ішкі саясат және дін істері басқармасының басшысы баспасөз мәслихатын өткізді. Жыл басында жаңа құрылымдаудан өткен басқарма ішінен облыстағы қоғамдық саяси ахуалға мониторинг жүргізетін жаңа бөлім пайда болды. Ол негізінен ұлтаралық татулық, ақпараттық қауіпсіздік және діни ахуалды жіті қадағалаумен айналысады. Басқарманың жоспарына сай отбасы құндылықтарын дәріптейтін мерейлі отбасы байқауы өткелі жатыр. Сондай-ақ дінаралық татулықты сақтау бағытында республикалық семинарлар мен аймақтық журналистер форумын өткізуде көзделіп отыр. Одан кейін барлық басқарма басшылары осы жерде есеп беретін болады. Одан кейін аудан қала әкімдері осы жерде есеп береді. Одан кейін біздің облыстағы тіркелген республикалық аумақтық әртүрлі комитеттер, басқармалар, департаменттің басшылары келісімімен осы жерде түрлі тақырыптарда өздеріңізбен алтын көпір болып жұмыс жасап, осы баспасөз қызметімен тікелей жұмыс жасайтын боласыздар.